sabah sayın zapisce salada. Ekran görünüyor mu? Ya. Ya Koordinatör, koordinatör. Her sabah sayın zapisce salada. Bu zapisleri sindir olsa chat'tan gör alasınlar. Yani de YouTube kanaldan gör alasınlar. Tüm bir güncelerin bolsa karandır. Yani de bu prezentasyon, yani de bugün kosmuşa üy tapsırmaları sindirdiğin faylların içine salıp koyalım. Sözlerini alıp karar alasınlar. Bugünkü sabah толкунда козголос жана онун сипаттамалары, толкун түрлөрү деген тактарга арналат. Энди окуу максаттары келесидей: толкунду козголос сипаттоо, толкун фронт угумун сипаттоо, толкундун негизги сипаттамаларын аныктоо, толкун жылдамдыгы, жийлиги, узундугу арасында байланышты пайдалануу, көлөмү жана кума толкундарды сипаттай билүү. Багалоо критерийлери осуларга катышты: көлөмүн толкун көлөнүн жана бойлук толкундарын сипаттай алат жана салыштыра алат деген бар. Формула боюнча жылдамдыктын жийликке жана толкун узундугуна пайдалана отуруп эсептеп чыгара алат. Энди механикалык толкун деген терминдерди калай түшүнөсүздөр? Механикалык толкун эмес, биз алдыма толкун дегенге жооп берейик. Толкун дегенди калай түшүнөсүздөр? Толкун деген не? Волна. Во, аудармасы, аудармасы күчтү болду. Волна деген күтөп болушу. Агай, сиз алдыңгы 90-дагы да эсептерди эсептейсиз ба? Эсептер чыгарып каналыңызга саласыз ба YouTube? Я, я миндеттерди салам. А, всё. Механикалык толкун. Это скрытный, конечно. А дия толкун деген не? Анель. Ну, толкун, они такие вниз, вверх идут. Бірдей уақытта қайталана беретін қозғалыс. Ол тегі өзіміз келімізде. Амплитудасы бар. Амплитудасы бар. Бірдей уақыт аралығында. Ол тегі өзіміз келімізде. Қатты сұйық газ денелерде таралуы. Күндер төмірі толқын дегенге жауап беріңізші сіздермен. Аға, у нас 20 минут. Я знаю. Я успеваю. Ага, я сейчас с Википедии читаю. Ну, я то, что с Википедии прочитал, то же самое Ахай сказал. Ага, говорит, то, что вот теперь тербилис деген нерсе господный, поэтому дұрыс емес сенде. Бірдей уақыт аралығында қайталанып отырады. Я думаю, сам механикалық тербелістердің қатты сұйық газ денелерде таралуы. Жарайды, осылай жауап бергенді дұрыс түсінем. Да, өзенге немесе көлге тас түскенде судың ұйытқуы сіздерге таныс. Яғни күнделікті болмаса да өмірде көріп жүрсіңдер да. Тас түскен жердегі су ағысады да, ол жерде ойыс пайда болады. Ойыс төңірегінде сақинап ішінде дөңгелектер өркештеледі. Осы толқын болады. Былайша ешқандай немесіз. Физикасыз. Механикалық толқын бұл серпінді ортада тербелмелі қозғалыстардың таралуы. Ережесі. Толқын тербелістердегі бөлшектерді тасымалдамайды, тек энергияны ғана тасымалдайды. Мына жерде қарап тұрсыңдар, сендерде қызыл бөлшектер, қызыл бір дене тұр, толқын кетіп жатыр. Сол доңға қарап, бірақ қызыл бөлшек орнынан қозғалып тұрған жоқ. Бізде дыбыс та толқын ретінде таралады. Егер толқын бөлшек тасымалдай алатын болса, біз онда тек қана сөйлеу арқылы ғана заттар тасымалдай беретін еді. Мысалы үшін телефонда Анель Линаға через сөйлеу арқылы бере салатын еді мәлім. Онда нәрсе шын өмірде байқалмағандықтан толқын бөлшектері тасымалдай алмайды екен. Толқын көзі қоршаған кеңістікте ортаның деформациясын тудыратын тербелістегі денелер болып табылады. Орта деформациясының түріне қарай толқындар әртүрлі болып түзіледі. Толқын түрлері екі түрі бар: бойлық және көлденең толқындар. Бойлық толқындар бөлшектердің тербелісі толқынның таралу бағытымен бағыттас болса, онда толқындарды бойлық толқын деп атаймыз. Мысалы үшін мына жерде бізде пружиналар бар, 6 немесе 7 пружина, әрқайсысы жеке жеке тербеліп тұр. Мысалы үшін мынау былай тербеліп тұр, мынау тоже самое. Егер осылай тербелістердің бағыты толқын бағытымен бағыттас болатын болса, онда толқындарды хума немесе бойлық толқын деп атаймыз. Мына жердегі сурет бізде сгущение немесе пружиналардың арасын
арасынан алшақтау мен жерде қайтадан пыржына арасына жақындау. Бойлық толқын газ тәріздесте сұйықтарда тек қана құма толқындар. Ал қатты денеде құма әрі көлденең толқындар тарай алады. Келесі көлденең толқындар. Орта бөлшектердің тербеліс толқын таралу бағытында перпендикуляр бағытта болатын болса, онда толқындарды көлденең толқын деп атаймыз. Мысалы үшін мына жерде жіпті қараймыз. Жіптегі бізде әрбір бөлшек қараймыз. Мына бір бөлшек жоғары төмен қозғалып жатыр. Жіптің бұрышы бекітілген. Мына бөлшек тоже жоғары төмен қозғалып жатыр. Егер осылардың қозғалысы толқынның өзінің қозғалыс бағытына перпендикуляр болатын болса, толқын бізде дәл қазір солдан оңға қарап қозғалып жатыр. Ондай толқындарды көлденең толқын деп атаймыз. Көлденең толқындар бір қабаттан екінші қабатқа қатысты ығысу кезінде пайда болатын серпімділік күштер әрекетінен ғана туындайды. Серпімділік күш, яғни мына жерде жіптің серпімділік күші, оны кері қайтарушы күш. Мұндай қасиет тек қана қатты денелерге ғана тән. Көлденең толқындар тек қана қатты денелерде ғана жүреді екен. Енді амплитуда, бұл терминмен сендер танысыңдар. Амплитуда тепе-теңдік күйден максимал ауытқу. Толқын ұзындығы деп, бұл бірдей екі фазада жатқан нүктелер арасындағы қашықтық және метрмен өлшенеді. Енді осы жерде фаза деген ұғымға жауап берейік. Фаза дегеніміз не бізде? Бастапқы фаза. Белгілі бір уақыттағы күйі, уақытта немесе градустағы. Белгілі бір кезең. Белгілі бір уақыттағы координатасы. Белгілі бір уақытта координатасы. Жақсы жауап деп түсінемін. Мен қарандым, мына жерде екі нүкте бар бізде. Мына нүкте және мына нүкте. Екеуі бірдей амплитудада тұр. Яғни олардың уақыт бойынша координаталары бірдей. Мына тұстарда екеуінің де, мына екі нүктенің де координаталары бірдей болады уақыт бойынша. Яғни бұл екеуінің арасы тағы бізге толқын ұзындығын береді. Келесі жиілік. Ол герцпен өлшенетін шама секундына қанша толқын өтетінін көрсететін шама. Так, бұл жерде тұрлалатын ара қашықтық. Бұл толқын ұзындығы бұл жерде тұрамыз. Так, көрінбей қалыпты кешенде. Уақыт пен периодпен жиіліктің екеуі бір-біріне кері пропорционал екен, сендер 290-дан бері білесіңдер. Толқын таралғанда уақыт өтеді, сондықтан толқынның жылдамдығы болады. Толқын жылдамдығы ортаның қасиетіне тәуелді. Бір ортадан басқа ортаға өткенде толқын жылдамдығы өзгереді. Алдыларында сендер толқынның графигі болып тұр. Қараңдар, графиктің бізде екі түрі бар. Біреуі координатаның уақыттан тәуелділігі, екінші координатаның ұзындықтан тәуелділігі бар. Мен қараңдар, координатаның уақыттан тәуелділігі болған кезде мына екі өркештің арасы ол бізге периодты береді. Ал мына координатаның ардан, яғни смещение деп айтады, содан тәуелділігі ол бізге екеуінің арасы лямбда толқын ұзындығын береді. Осы жер түсінікті ма? Ертең шатасып жүрмейсіңдер ма? Түсінікті. Ау, Хасен. Не, вроде түсінікті. Вроде понятно, да? Ертең лямбадан орнына тыңның мәндерін алып есеп шығарып жүрмеңдер. Оны қазір есеп қойдым. Енді бұл жерде форма лямбда тең болады. Жылдамдық көбейтілген та лямбда бізде толқын ұзындығы толқын бір қалыпта қозғалатын болса, ол кәдімгі материалдық нүктенің қозғалысы ретінде қарастыруға болады, яғни S тең болады VT дегенмен. Бұл жерде S-тің орнына бізде лямбда болып тұр. Жылдамдықтарына жылдамдықтың өзі уақыттың орнында бізде периодтың шамасы. Әрбір ортада ау. Не? Белгілі бір ортада жылдамдық сақталады. Бір ортадан екінші ортаға өткен кезде толқын жылдамдығы өзгереді. Толқын жылдамдығы өзгереді. Бір ортадан екінші ортаға өткен кезде жиілік немесе период өзгеріссіз қалатын шамалардың бірі. Жері формуланы қараңдар. Егер период өзгермейтін болса, жылдамдық өзгеретін болса, демек толқын ұзындығы да өзгереді. Түсінікті ма? Бір ортадан екінші ортаға өткен кезде. Иә, түсінікті. Сол үшін V константы да. Сол үшін V константы. Тербеліс ортада қалай таралады? Толқын фронты деген не?
толқын шебінің орын ауыстыру жылдамдығы неге тәуелді деген сұрақтарға қазір жауап берейік. Толқын шебі немесе толқын фронты дегеніміз ол тербеліс процесі өтіп жатқан бетті тербелісі жоқ бетпен бөліп тұратын шекаралық бет. Яғни мұнда сендер сары пункттерді қарайтын болсаңдар, осы бізде толқын фронты саналады. Себебі мына тұстарда сары пункттерге дейінгі тұстарда бізде тербеліс әлі жоқ. Сары пункттерден ар жағында тербеліс бізде бар. Яғни сары линия бізде ол қандай бір перде сияқты толқын тербелмей тұрған аймақ пен тербеліп тұрған аймақты бөлетін. Осыны толқын фронты деп атаймыз. Толқынды фронт тербеліске түскен және әлі тербелмеген кеңістікті бөліп тұрады. Толқындық беттер саны бірнеше болуы мүмкін, ал толқындық фронт саны тек қана біреу. Мысалы, кішкене дірілдеткіштен шыққан толқын шебінің түрі түзу сызықты, ал қатты сөйлейтін репродуктордан шыққан толқын шебі цилиндр түрінде болады. Бұл толқынның формалары. Толқын шебін құрайтын сфераның барлық нүктелері бір фазада тербеледі. Сондықтан толқынның таралу шебін фазалық жылдамдық деп те атайды. Жылдамдықтың бағыты толқын шебіне әрқашан перпендикуляр. Енді алдыларында кішкенде бір есептер. Қараймыз, бірінші толқын ұзындығы 2 метр, жиілігі 6 герц, жылдамдығы қанша болады? 12. Жылдамдығы 12, жарайды, қазір тексереміз артынан. Толқын ұзындығы 3 метр, жиілігі белгісіз, жылдамдығы 6 метр секунд, жиілігі қанша болады? 2 герц. 2 герц. Толқын ұзындығы белгісіз. Аға, дұрыс емес қой. Ол жақта Сұлтан жиілікті периодқа ауыстырмады ғой. А зачем ауыстыруға? Лямбда умножить на жиілік. V равно лямбда умножить на жиілік. Сен қазір Рамазан неме? Толқын ұзындықтың формуласын айтып тұрсың ғой, лямбда тең болады V көбейтілген T деп. Иә, сонымен шығарса болады ғой. Ну, сонымен шығарып көр, лямбда тең болады V бөлінген T деп. Сол кезде V тең болады, лямбда да бөлінген T болады. Дұрыс, дұрыс. Я перепутал. Лишь бы меня погнобить, реально. Да, Султан. Соңғысы 10 метр. Соңғысы 10 метр. 12, 2, 10. 12, 2, 10. Бурлярый. Келесі. А, блядь, слышно было все это время, блин. А я ответил. Не, жақсы білем. Зачет. Зачет. Так. Сегіз заттарды таралады. Қай толқын? Бойлық па және көлденең ба? Бойлық. Көлденең тек қана қатты заттарда, иә? Газдарды таралады. Бойлық. Бойлық. Толқын бағытына перпендикуляр бағытта орта бөлшектен тербеліс туғызады. Көлденең дұрыс. Толқын бағытына параллель бағытта бөлшектен тербелісін туғызады. Бойлық. Қатты денелерді және сұйықтықтардың бетіне таралады. Көлденең. Ну ағай, а почему когда сұйық заттарда таралады? Сұйық заттар болғанда бұл жерде судың емес қозғалысын айтып тұр. Бұл жерде судың қозғалысы болып тұр. На самом деле судың толқыны ол бойлық та көлденең деп айтуға қиын, себебі ол екеуінің қосындысы ретінде кетеді. Себебі суда егер корабль тұратын болса, корабль там бізді қозғала алатын білеміз, да? Білеміз ба? Ал біз жаңа ғана айтып, толқын зат тасымалдамайды дедік. Яғни судық механикалық толқын ретінде ол бізде күрделі толқынға жатады. Енді бүгінгі оқу мақсаттары бойынша біз критерийлер жасаған болатынбыз. Бұл мақсаттарға жетеді деп есептеймін. Себебі біз толқынды сипаттай аламыз. Фронт деген білеміз. Формуланы тағы білеміз. Енді кішкене бір есеп. Бізде қазір 4 метр қалыпты. Бау бойымен 4 метр секунд жылдамдықпен көлденең толқын таралады. 9-12 суретте графикте белгілі бір уақыт ішінде баудың орнын ауыстыруы мен толқынның таралу бағыты көрсетілген. Әр тор көздің қыры 10 сантиметрге теңдеу есептеп, келесі рет табу керек. Амплитуданы, толқын ұзындығын және периодты анықтау керек.
Берілген уақыт мезетіндегі баудағы А, Б және С нүктелеріндегі баудың тербеліс жылдамдықтарын бағытын анықтау керек. Және де 30 секунд ішінде баудың кез келген бөлігі неше тербеліс жасай алады. Осыны анықтау керек. Біріншісін анықтауға сендерге бір 1 минут уақыт беремін. Амплитудасын және толқын ұзындығын анықтауға. Амплитудасын и толқын ұзындығын. Окей. Және период толқын. Амплитудасы 20 сантиметр. Ау, толқын ұзындығы деді 7.5. Толқын ұзындығы деді 7.5 болып тұр. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. 7.5 деп айтсақ болады. Бұл жерде сәл айту қиындау негізінде. 7.5 деп айтуға болады. Периоды уже это осы жылдамдықты x-қа, x-ті жылдамдыққа бөлеміз, иә? Ағай, лямбда 0, 0, нет. Там же будет 75, да? Значит, лямбда 0.75 же, да? Лямбда 0.75, да. Хорош, да. Стоп, а почему? А, лямбда 0.75. Период кімде шықты? Период 0.75 бөлінген 4. Сколько это будет? Ну, у меня тоже так скажу. 0.8, 0.9. Давай тексеріп көрейік, да? Бізде қазір уақыт 2 минут қалды. Мәжбүрмін мен. Бірінші қадам тор көзі 10 сантиметр болған кезде амплитуда 0.2-ге тең болды, толқын ұзындығы 0.8 деп мына жерде, бірақ бұл қате. 0.8 емес, 0.75 деп жаңа, иә? Yeah. 0.75. Периоды сонда 0.75 бөлінген 4 болады. Да. Там будет белгілі нүктелер 0.10000875. Ну, короче, 0.185. Хорошо. Ең қызығы сендер мына тұсқа назар аудару керексіңдер, мына әр бөлшектің қозғалу бағыты қандай болады. Енді қараңдар, жылдамдық былай қозғалып баратын болса, онда уақыт мезетінде мына бұның қозғалысы сәл оңға параллель. Не аласыз? Иә, мен қараңдар. Сол кезде мына жер тағы бір немесе жазасыңдар да. Мына жердің тағы бір толқын сызасыңдар. Мына мына пункттермен көрсетіліп тұр. 9-13-те көрдің бе? Иә. Пункттерге қарағанда егер бұл пункттерді қайталау үшін А нүктесі төмен қарап түсу керек, Б нүктесі жоғары қарап көтерілу керек, С нүктесі тағы төмен қарап түсу керек. Бізде балдар уақыт кеп қалды, уақыт аяқталды. Сіздер қалған жұмыстарды сендер файлдардан көре аласыңдар. Үй тапсырмасы сол файлдардың ішінде тұр. Презентацияны жібере аласыз ба? Ау? Презентацияны жібере аласыз ба? Презентация тұрған жоқ па сіздерде файлдардың ішінде? Файл. Ағай, осы видеода записывайте свои уроки. Ау? Вы на YouTube будете записывать свои задания?